Ауыл шаруашылығы министрлігі охотзоопром қызметіндегі құқық бұзушылық фактілерінің жиілеп кетуіне байланысты жүргізілген тексеру нәтижесін жария етті. Министрліктің мәліметіне сәйкес жауапты лауазымды тұлғалардың да қатардағы қызметкерлердің де тарапынан өрескел бұзушылықтар анықталған. Атап айтқанда жеке тұлғаларға қарсы қызметтік қаруды заңсыз пайдалану, өсімдіктер мен жануарлардың сирек кездесетін түрлерін заңсыз ұстау, сонымен қатар қаруды заңсыз сатып алу, сақтау және тасымалдау фактілері келді. Кәсіпорын инспекторлары өздерінің бақылауындағы аумақтарда браконьерлік жасағандары да белгілі болды. Мәселен, 2018 жылдың 17 мен 21 мамыр аралығында Қорғалжын мемлекеттік табиғи қорығының аумағында аталған 147 киік өлексесі табылған. Жедел шараларды жүргізу барысында аталған қылмысты жасау күдігімен 6 адам ұсталса, олардың екеуі охотзоопром инспекторы болып шықты. Бұл факті бойынша қылмыстық іс қозғалған. Жалпы былтырғы жыл бойынша кәсіпорын инспекторлары тарапынан табиғатты қорғау заңнамасының 289 рет бұзылғаны анықталған. Оның 235-і әкімшілік құқық бұзушылық болса, 154-і қылмыстық іс саналады.